Төтенше жағдайдың талабы бойынша барлық қоғамдық тамақтану орындары тек түнгі 10-ға дейін жұмыс жасауы керек. Сондай-ақ барлық кафе мен мейрамханалар әрбір 2 сағат сайын нысандарды тазалап тұруы керек. Осындай талаптардың орындалмауын атқарушы билік пен санитарлық мамандар және полиция қызметкерлері қадағалап келеді. Арнайы рейд шарасы барысында теміржол вокзалы ауданында орналасқан мына нысан 22:00-ден кейін қызметін жалғастырғаны анықталды. Санитарлық саланың мамандары орын алған оқиғаға байланысты акт толтырып, полиция қызметкерлері кәсіпкерден түсініктеме алды. Сала мамандары төтенше жағдайға қарамастан шектеуге бағынбаған бизнес субъектісінің үстінен әкімшілік құқық бұзушылықтың 476 бабы бойынша хаттама толтырып, сотқа жолдайтындығын айтады. Сведением ЧС по стране. Төтенше жағдайға сәйкес барлық қоғамдық тамақтану орындары санитарлық талаптарды орындауы керек. Мына нысанның иесіне учаскелік полиция қызметкерінің көзінше акт толтырдық. Тәртіп бұзған кәсіпкер шектеу енгізілген білдім, бірақ маған ешқандай хабарлама келген жоқ деп ақталды. Хабарлама күткен кәсіпкер мамандар тексермейінше сол үйге қызметін жалғастырыпты. Мен білгем, что осындай төтенше жағдай болып атқан, ну мен деген шынын айтқанда уведомление күткем, қасымыздағы кафелерге бәрімізге уведомление берді. Мен шоп специально деген солай жұмыс жасап, ондай болған жоқ, с таких корыстных мыслей. И этот осындай больше қайталанбайды. Облыс бойынша төтенше жағдайға қарамастан қызметін жалғастырып, санитарлық талаптарды орындамаған бірнеше кәсіпкердің үстінен әкімшілік құқық бұзушылық бойынша іс қозғалыпты. Ашар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Агро телеарнасы.